Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, құрметті қазақ ет арнасының көрермендері, және де YouTube сүйер қауым, жылқы сүйер қауым, қалдарыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз қалай? Мал жандарыңыз тегіс аман есен ба? 7 жасар ат бордаққа қойып қойған болатынмын. Бордаққа қойып қойған болатынмын, ойнақтап тұр. 100 күннен асты бордақта тұрғанына. 100 күннің шамасы болды ғой сол. Бағалай кетіңіздер, күйін бағалай кетіңіздер. Арқасы бәрі зүленіп келе жатыр. Жаясы толды, жалы толды. Алла нәсіп етсе сойылу керек. Қанша салмақ бар, қанша қазы беріп қалады ау деп ойлайсыздар? Комментарияға жаза кетіңіздер. Қазақ емес, полукровка. Бойшаң, бойы бар биік, денесі әрі. Негізі бұрын айғыр болған ғой, көкпар ойнаған айғыр. Сосын пішіп саған ат қып, неге екен. Белігін кетірді ма, енді бір алла біледі. Енді белі кеткен атқа ұқсамайды. Көкпарды мықты ойнайтын, ат кезінде де көкпарды мықты ойнайтын. Өлтіреді көкпарды ойнағанда. Міне осы. Бағалай кетіңіздер. Қазіргі жағдай состояниесі осындай болып тұр. Құтырып тұр. Бордақта тұрған мал, қанша айтқанмен. Ал құрметті көрермендер, бағасын бере кетіңіздер. Қораның ішінде жалғастырамыз видеоны. Мына айындар қораға байлап қойдық. Ойнақтап, қанды шет, арқанды зүет. Міне жаясы бәрі толық, домаланды, жүрек болып екке бөлініп. Енді құрметті көрермендер, бұл атқа ивермек ештеме салған жоқпын. Бордақының ортасында, где-то бір ай бұрын ба, бір ай бұрын не бердім. Таблетка бар ғой, құрт түсіретін. Қалай еді аталай. Альбин бердім, альбин. Бірақ 2 күн бердім. Еш боғынан ешқандай құрт ештеме байқалмады, ештеме түскен жоқ. Іші бәрі таза. Енді құрметті көрермендер, оны былай қарасаңыздар, құрт түсіретін дәрінде көп бере беруге болмайды. 1-2 берсеңіздер жетеді, өйткені енді жылқының өз құрты бар деп ешқашан айтуға болмайды. Жылқы малында өзінде құрт болмайды. Ол бактериялар, қызыл құрттар, тамағындағы тұратын құрттар, олардың барлығы енді айтуы бойынша атам заманнан келе жатқан дүние дейді. Енді атам замандар айтады, олар шөпті қортуға, үйтуге, бүйтуге арналған деп. Бірақ олар паразиттар. Олар бір неден жәндіктен бе бірдемеден пайда болады. Енді соны қарап аласыздар ғой. Мен тоже алдында бір рет қарағам сол жайлы. Содан кейін айтып тұрмын ғой, енді сол жайлы айтып кететін жағдай екен. Комментарияға жаза кетіңіздер, қалай болады екен ол жағы енді. Сондықтан енді ол құрттардан бөлек организмде бактериялар болады. Соларды өлтіріп алмау керек, бір ауызбен айтқан кезде. Сондықтан мерзімнен көп бере бермеңіздер. 1-2 рет берсеңіздер, анау жылан құрттарды, сауынғыланы ақ құрт, түсін бір ирек құрттар болады, соларды түсіру мақсатында берсеңіздер болады. Енді Алла нәсіп етсе салмағын айта кетіңіздер. Енді өзім 300-ден асырады деп жобалап отырмын. 350-370 килограмм беріп қалады деген ой бар, енді кішігірім. Енді құрметті көрермендер, енді бұл жерде қатты салмақ басатын қазы болғандықтан, қазы максималны неге жеткізіп жатыр, ғана ең жоғарғы дәрежедегі сапаға жеткізіп жатыр. Алла нәсіп етсе, енді
мынау жалдардың барлығы қатты. Міне мені қолыммен осылай ұстаған кезде ары қаратай тағы да қалып тұр ғой. Енді өзім жобалап тұрмын. 2 елден аста қазысы бар. 3 елдей қазысы болып қалу керек. Болу керек енді. 100 күн тұрды. Қазы болмаса білмеймін, енді айта алмаймын. Салмағы 300-ден асырып 370-380 килограмм беріп қалады деген ой кішігірім біздікі. Енді сіздер айта кетіңіздер, қанша береді. Полный рост түсіріп қойын міне. Осы құрметті көрермендер, бағасын бере кетіңіздер. Жылқы деген ол бір керемет жан ғой. Мінсең ет, жесең ет, ішсең қымыз, жүрсең көлік дейді. Міне мынау қабырғалары, қыртысы, қабырғасына қолым жетпейді. Кетшегі. Қабырғасына қолым жетпейді. Қыртысының қалыңдығы бір ет, бір май. Алла нәсіп етсе, семіз. Күйі жақсы. Бұйыртса Алла нәсіп етсе, видеода сойған кезде түсіріп салатын боламын. Негізі бұл атты мен жазды күні мен видеомды көрсеңіздер 500 мың теңгеге сатып алған болатынмын. Малға мінем ғой деп. Мал баққанда мінем ғой деп. Енді маған өзіме былай ұнады, бәрі жақсы, бойшаң. Енді кіші керек бір нюанстар болды енді. Кішкене бойы биік болғаннан кейін әкем міне алмады. В общем, қазақ ат алам деп шешім қабылдап отырмын. Әлді белді ат аңға бәріне шығуға қазақ ат алам, Алла нәсіп етсе. Іздеу үстіндеміз. Бағасы келіп жатса бір қазақы ат аламыз. Немесе айғырма білмеймін енді. Сол ойланып жатырмын. Айғыр дұрыс па деген ой енді. Құрметті көрермендер, айта кетіңіздер. Айғыр дұрыс па, жоқ әлде ат дұрыс па? Сол жағын айта кетіңіздер. Қайсы дұрыс болады? Өзім енді айғыр дұрыс деп шешіп тұрмын, енді білмеймін, енді сіздер айта кетіңіздер. Қалай дұрыс болады? Және де жылқы көрермендері жылқыны тұяғы кетті, несі қолы, аяғы, алдыңғы аяғы кеткен енді байқауға болады ғой. Жылқы малы сүріншек болады, сылтып басады дегендей. Но белі кеткенді қалай біледі? Ат сүйер қауым ағалар айта кетіңіздер, белі кеткен атты қалай біледі? Көбісі айтпайды, жасырып бейқайттап жібереді. Осы құрметті көрермендер, бүгін осы атқа деген кішігірім обзор болды. Алла нәсіп етсе, сойылғандағы күйін, қазысын, қанша қазы берді, қыртысы қандай, жаясын, қыртысы қандай, бәрін әдемі бір видео жасап салатын боламын, Алла қаласа. Бағалай кетіңіздер. Негізі бұл атты осы тірі күйінде де сатсам ба деген ойым бар. Енді әрі берісімен 1 миллион деп отырмын. Өйткені салмақпен бәрімен есептесем сондай шығып тұр. Қазысымен бәрімен есептесем. Енді қазір қаншама жем жеді, қаншама шөп жеді осы 100 күнде. Аямайым, жемді де шөпті де беріп атырық. Арпаны беріп атырық. Басында бидай бердім, одан кейін арпа бердім. Енді бұйыртса бір осы 10 күн қалдау енді шамасы. 10 күннің ішінде бір бидай беріп жіберем ба деген ой болып тұр негізі, салмаққа деп ше. Усиленно 10 күн кормить етіп жіберсем жақсы бұқпау керек. Бидайдан еттер салмақ қосу керек. Енді жылқы малына айтып жатады 40 күн жеткілікті деп. Қазақ атамыз. Сосын айтады жылқы өз боғына өз семіреді дей ма, бірдеме дейді. Сол жағын айта кетсеңіздер, барлығы бұрынғы аталарымыз бар айтады, жылқы өз боғына өз семіреді деген. Оны қандай мағынада айтты, оны білмейді екенбіз шыны керек. Асты жылы болу үшін жылқы итақта суық сезбейтін мал ғой. Оның асты қалай жылы болады сонда. Сол жағын айта кетіңіздер, білмейтін нәрселер көп. Біз жас поколениямыз, ештеңе білмейміз. Енді семірту жағына келген кезде семіртерміз енді. Атқорын жасап, әдемілеп семіртіп, жақсы күйге жеткізе алармыз. Бірақ енді көп білмейтін, біз білмейтін жылқының қыр-сырлары бар ғой, соны айта кетіңіздер. Құрметті көрермендер, каналға тіркеліп лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Жылқыны бордаққа қойып айналысып жатқан жігіттерге сәттілік тілеймін. Аман сау болыңыздар, құрметті көрермендер. Қате кеткен жерлер болса түзетіп кешіре отырыңыздар.